Қайырлы күн достар, сіздермен бірге Анеля. Бүгін үй жағдайында осындай әдемі, өте дәмді, тез дайын болатын кунжут печеньесін дайындайтын боламыз. Менімен бірге болыңыздар, видеоны соңына дейін көріп, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен осындай чашкамызға сары майымызды аздап ерітіп, құямызда келесі қантымызды салып, жақсылап тұрып араластырып аламыз. Кішкене қантымыз ерігеннен кейін келесі ингредиенттарды қосатын боламыз. Ингредиенттарды алдын ала дайындап алыңыздар. Келесі бір жұмыртқамызды қосып, тағы да жақсылап араластырып аламыз. Достар, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Каналымның дамуына үлестеріңізді қосып, лайк, комментарий жазып кетсеңіздер болады. Енді ұнымызды қосамыз да, үстіне 1 чай қасық разрыхлитель, қопсытқыш, одан кейін дәміне қарай аздап тұзымызды қосып, тағы да араластырып аламыз. Жасалу жолы өте оңай, өте дәмді болып шығады, балаларыңыз сүйіп жейтін болады. Пісіріп көрсеңіздер өкінбейсіздер. Толық рецепті видеоның астында описаниеда қалдырып кететін боламын. Келесі міне кунжутымызды қосамыз да, жақсылап араластырып, тестамызды дайындап аламыз. Болды, печеньеміздің тестасы дайын. Енді кондитерлік мешок болса, соған салып дайындап аламыз. Егер болмаса, сіздерде онда жай шай қасықты қолдана берсеңіздер де болады. Алдын ала 180 градусқа қызып тұрған пешке 6-7 минутқа пісіріп аламыз. Пергамент төселген ыдысымызды алып, үстіне осылай аз-аздан салып шығамыз. Ара қашықтық сақтау маңызды, себебі бір-біріне пісетін кезде жабысып қалады. Көріңіздер ғой қалай үлкейіп, піскен кезде жайылады печенье. Сондықтан ара қашықтық сақтаңыздар. Піскеннен кейін міндетті түрде суыған күтеміз. Суығаннан кейін пергаменттен жақсы алынатын болады. Оғанға дейін қолға жабысып тұратын болады. Мінекей печеньеміз пісті, өте әдемі, дәмді болып шықты. Каналыма тіркеліп, лайк басып қойыңыздар, достар. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Ас болсын.